Абай облысы мәслихатының кезектен тас 12-ші сессиясының отырысы өтті. Сессия жұмысына Абай облысының әкімі Нұрлан Тельманұлы Оранхаев және мемлекеттік мекемелердің басшылары мен бұқаралық ақпарат өкілдері қатысты. Күн тәртібіне Абай облысының аумақтық сайлау комиссиясының мүшелерін сайлау туралы және тағы басқа мәселелер ұсынылған. Дербес құрылымдық бөлшемлер ретінде үш жаңа басқарма құрылу жоспарланған. Яғни бұл жұмылдыру дайындық жөніндегі басқарма, управление по мобилизационной подготовке, дін істер басқармасы, управление по делам религии, цифрлық дамыту басқармасы, управление цифрового развития. Бұдан басқа өздеріңізге мәлім, біздің облыста ауыл шаруашылығының потенциалы өте зор, сол себептен қазіргі таңдағы ауыл шаруашылығы және жер қатынасы жөніндегі басқармаға бөлініп, болашақта мынау құрылыс, сәулет және қала құрылыс басқармасы, яғни және де облыстық ауыл шаруашылығы және жер қатынасы басқармасыларынан бөлек үш басқарма құрылатын болады. Бұл жеке ауыл шаруашылығы басқармасы, жеке құрылыс басқармасы және де сәулет, қала құрылыс және жер қатынасы жөніндегі басқармалар. Сессия барысында облыс әкімі 2024 жылға арналған жоспарда өңірді дамытуға бағытталған бірқатар жобалардың жүзеге асырылатынын, олардың әрқайсысы депутаттық корпуспен жан-жақты талқыланатынын баса айтты. Сенат мәжіліспен барлық деңгейдегі мәслихаттар сайлауы өтті, өздеріңізді халық сайлады, қолдады, партиялар ұсынды. Біз әр бастаманы өздеріңізбен келісе отырып іске асыруға тырыстық. Бұл үрдіс келешекте де жалғасын табуы тиіс деп ойлаймын. Себебі бөле жарат ештеңе жоқ. Ел жер өзіміздікі, халық сенім артты. Сол сенімнен шығу баршамызға артылған міндет. Сондықтан осы сәтті пайдаланып, баршаңызға жемісті еңбектеріңіз үшін ризашылығыммен алғысымды білдіремін. Ал күн тәртібіндегі мәселеге алып қосарым жоқ, барлығы айтылды, үлкен тарихи шешім қабылдан деп ойлаймын. Абай облысының құрметті азаматы абыройлы атағына лайықты адамдарды бекіттіңіздер. Әрқайсысы елге танымал тұлғалар, олардың арамызда болу бәрімізге үлкен абырой. Әрине әлде берілу тиіс жерлесіміз аз емес, оны біз жақсы түсінеміз. 25 жылда осындай ондай атақ болған жоқ. Өтіп бара жатқан жыл бәріміз үшін, оның ішінде Абай облыстық мәслихатының депутаттық корпусы үшін табысты болды деп есептеймін. Жыл басында қабылданған кешенді жоспардың арқасында көп жылдар бойы қордаланған күрделі мәселелер біртіндеп шешіліп келеді. Жыл көлемінде Абай облысының барлық экономикалық көрсеткіштері даму үстінде болып, өңіріміз үздіктер көшінде берік орын алды. Бұл үрдіс алдағы уақытта да жалғасын табатынына сенімдімін, деді Нұрлан Оранхаев. Сонымен қатар сессияда Абай облыстық аумақтық сайлау комиссиясының мүшелерін сайлау және Абай облысының басқару схемасын бекіту мәселелері қаралды. Ботагөз Мұратқызы, Аян Ертаев, Арлан Исаков, ТВК6, телеарнасы.